Неге көзге шөп салынады? Біздің тілмен айтқан кезде неліктен неке адалдығы бұзылады? Немесе неліктен отбасылар бұзылады? Неге олар бақытты өмір сүрмейді? Әлде бақытты өмір сүрген сияқты болып көрсетіледі? Неліктен күйеуі мен әйелі қол ұстауды тоқтатты? Олардың арасында не болды? Басында 18-17 жасарында, жара 20 жасында, үйленер алдында қол сасып жаным күйем деген сөздер, қарым-қатынастың бәрі қайда ұшырап кетті? Үйлену тойына дейін және алғашқы күндерде болған қарым-қатынасты мен сезімдер қайда? Неліктен күйеуі бүгін әйелін ерінен сүймейді? 50 жаста ше? Әлде ұят па? Әйелдер бүгін жүректер ауырады. Неліктен? Өйткені күйеулерінің сезімдерін білдірмейді. Иә, бұл ауыр тақырып, үлкен тақырып. Бұны аз адам көтереді бұл тақырыпты. Неге олай болады? Көшеде кетіп баратсаң жиі байқайсың. 50 болмаса 60 жасар ерлі зайыптылар, әйел мен күйеуі. Енді әйел мен күйеуі екенін көрініп тұр, кетіп баратады жолдың бойында, бірақ күйеуі алдында, әйел арт жағында, болмаса әйелі алдында, күйеуі арт жағында, екі бір бөтен адамдар сияқты. Неге олай? Қарым-қатынастың бәрі қайда кетті, достар? 30-35 жаста ше? Неге? Сүю бүгін енді қатты айтқанымен бұл западло ма? Елден арасында ұят па? Бірде бір видео көрдім. Енді сурет жоқ, дауыс шығып жатыр. Біздің Қазақстанда түсірілген видео ғой деймін, дауыс алынған. Тек дауыс естіледі. Әйелі күйеуіне сұрақ қояды. Неге мені сүймейсің дейді, сұрайды. Неге мені кәдімгідей сүйіспейсің дейді, мына жастар сүйіседі ғой кәдімгідей засос қылып, неге сөйтіп сүйіспейсің дейді. Неге мені бұрынғыдай сүймейсің дейді. Құрбыларымен сөйлескен кезде барлығының күйеулері олар сүйеді екен. Ал мен қарғыс атқан адам сияқтымын дейді да. Бұл көп әйелдің, көп отбасының мәселесі. Қол ұстасу деген. Ұят. Ал басқа біреуге көз қарап, көз салып, басқа біреумен неке адалдығын бұзған кезде ол ұят емес. Неге олай? Неге біздің көз қарасымыз ондай? Ауыр тақырып, солай емес пе? Әр адам өз ойымен, өз арманымен өмір сүреді. Бірлескен бәрі алыс өткенде қалады. Орыс тілінде мынандай мақал бар. Прошла любовь, завяли помидоры дегенде. Енді тікелей аударсақ, өтті махаббат, қорап қалған қазынақтар дегенде. Жақында емес, енді бір жарты жыл болған шығар, есімде жоқ. Бір фильм шықты. Бізде өте күшті, біздің өте бір фильмдердің, қазақ фильмдердің бір күштісі деп ойлаймын. Көп адамдар көрген, блогерлердің бәрі көріп, өте жағымды комментариялар қалдырып жатыр. Күйеу түсінде өмір сүру үшін, жақсы өмір сүру үшін, үйінен бөлек бір керемет өмір сүру үшін әрдайым ұйықтайды екен да. Енді не көрген фильм екенін түсіндіңіздер деп ойлаймын. Маған назар аудар деген фильм. Өте мағынасы бар фильм, достар, көрсеңіздер. Ер адамдар, әйел кісілер. Бүгін ер адамдар әйелдеріне шөп салынғанның кесірінен әйел кісілер енді жалғызсырап қалады. Бір қарағанда отбасы, бала шаға бар, бірақ жалғызсырап. Кейін өкінішке орай әйелдер де шөп сала бастайды. Қайда кетіп баратырмыз, қайда құрып баратырмыз? Ер адамның көзге шөп салуының себебі неде? Әрбір әйелдің білгісі келетін бір сұрақ бар, иә? Ол ер адамдар неліктен сүйіктісінің көзіне шөп салады? Сүйем, күйем деген жарының жұмыста кеш қайтады. Неліктен? Өйткені жұмыста енді біреумен жүреді. Кей кезде үйге келмейді. Кейбіреулер айтпайды да қайда жүргенін. Әйелдер сезеді, енді сезбейді емес, сезеді. Неге бір-біріміз ауыр сондай бір-біріміздің алдымызда күнә жасаймыз, ер адамдар? Және де ең бастысы Құдайдың алдында. Ер адамдардың сатқындық жасауына бірнеше себептер әсер етуі мүмкін екен. Көзге шөп салу кейбір еркектерде әдет сияқты. Қызық естіледі, бірақ өзінің әйелі немесе қызына сатқындық жасағысы келіп тұратын ер адамдар болады. Оны өзгертуге тырысқанымызбен ештеңе шықпауы мүмкін. Бұл ер адамның ағзасына тәуелді. Онда жігіттер кез келген жағдайда төсектес болудан тартынбайды. Кіммен, қайда болғаны маңызды емес еркектер болады. Рас, бір юбканы жер өткізіп алмайтын еркектер көп. Бұндай типтегі жігіттермен қатынас орнататын кезде сақ болу керек. Әрине, қыздарды обал кей кезде. Оның башанда ондай нәрселерін көрсетпейді, ондай жақтарын. Ойбай, бір романтик болады бір. Ромео Джульетта болады. Кейін бара-бара мінезін көрсете бастайды. Көп нәрсені жасыра бастайды. Енді әрі оның бұл қарым-қатынасын алғашқы кезінде шешіп алған дұрыс, достар. Әрине қыздарға бұл кеңес. Ер адамдардың кедейсойық сатқындық жасауы. Кейде ер адамдар сезімге беріліп өзінің сүйіктісіне сатқындық жасағанын білмей қалады. Қалайша олай болуы мүмкін дейсіз ғой. Оп-анай, кейде жігітіңіз тек достарымен көңіл көтеруге
көтеріп кетуі мүмкін, сол емес пе? Ішімдікке тойып алған жігіт есімде ештеңе жоқ деп ақталады. Ол жайлы бір КВНдер бар көптеген бұндай жағдай жайлы. Енді бір сырт жағына қарасаң күлкілі нәрсе. Қыз ер адамды зорлап кетті деген. Енді ондай кездеседі. Бірақ онымен ақталып бір расында ондай өте сирек кездеседі. Бұндай тақырып көтеріп жатқанымызға кешіріңіздер. Енді әсіресе жастар тыңдап жатса, жастарға бұл маңызды тақырып деп ойлаймын. Бірақ жастар емес, жастар деген қай жас бүгін? Енді 20 жастар жас па? 30-35 жастағылар ше? 10 жыл бойы үйленген бала-шағалы бар. Олардың жанұясында осындай мәселе бар. Оларға не істеу керек? Көзге енді шөп салу арқылы бағасын өсірген келу қарым-қатынас ұзаққа созылған кезде ер адамдар сүйіктісінің махаббатына күмәнмен қарай бастайды екен. Оның қызғанышын ояту үшін шөп салып басқаларға көз тастай бастайды. Өзінің бағасын өсіргісі келген еркектер бұдан кейін керісінше бағасы түсіп кететінін ұғынбайтын көрінеді. Сұлу қызға деген құмарлық жігіт алғаш сезімін білдіріп жүрген кезде. Кез келген қыз боянып өзіне күтім жасап жүреді. Ал жігіт өзінің қолында екенін білген сәттен бастап ол өзіне қарауды доғарады екен. Ал еркекте үй шаруасындағы әйелдің әдемі болғаны маңызды. Себебі олардың көшеде, метрода көрген сұлу қыздарға құмарлықтары оянып кетуі мүмкін. Бір жағынан мына әйел кісілер өздеріне енді үйде бостан-босқа өйтіп ұстамайды. Ер адамдар ойлайды ғой, не істейді ол аздан кешкен үйде? Өзіңіз аздан кешкен жәнде жүріңізші. Карантин уақытысында аздан кешкен жәнде жүріп адамдар шыдай алмай ажырасып кетті. Өйткені көбінесе енді ер адамдардан деп ойлаймын. Өйткені бала-шағаның айқай-шуы, ыржалауы, еңіреуі, тамақ істеуі, анау-мынау, үй жинау дегендей. Енді ер адам карантин уақытында жұмыс істеген жоқ қой енді. Әйеліне көмектессе болады ғой. Көмектеспейді, киносын көреді, сериалын көреді, кейбіреулер бір ойын ойнайды қазір дабдардай болып. Жарайды, ойнамайды емес, ойна. Бірақ жанұяңа уақытыңды бөлсейші. Әйел кісілер сені сүйгендіктен тамақ істеп, кейде өзіне қарап үлгермейді. Бостан-босқа емес оның бәрі, үлгермейді. Сен қайта оған көмектессейші. Үйіне атанаң келген кезде балаларды қалдырып, ыдыс-аяқ жуылмай қалды ма? Сосын жуа саламыз. Жүр кеттік. Серуендеп қайттық те қолынан ұстап, бір жас махаббатты еске түсіріп, бір қыдырып қайтсаңдар, киноға барып қайтсаңдар. Кейбір жанұялар бұндай жағдайларды енді іске қосады, рас. Ондай үйлерінде жиі болады. Киноға барады. Сондай жанұяда шөп салу жоқ, махаббат бар. Әйел кісілер енді кішкене қолынан келгенше өздеріңізде қараңыздар, қолдан келгенше. Ер адамға айтыңыздар, жүректегі сақтамаңыздар. Ең қиын мәселе бұл үндемеу. Бір-біріңізге үндемейсіздер, жүректе сақтайсыздар, кейін атыла кетесіздер, басқадан түсінбейді не болғанын. Кейін әйел адам ажырасам дейді, ер адам ажырасам дейді, кейбір адамдар мәселесін де білмейді, не үшін ажырасып жатқанын. Сондықтан ақыл ой сіздерге достар. Кеңес. Махаббаттың негізі 5 түрі бар. Біреу махаббатты мен сені сүйемін деп айтқанды ұнатады. Біреу сөзбен емес қол ұстаған кезде, кейде құшақтаған кезде сол кезде сезінеді, оны сүйетінін. Ер адамда, әйелде де адамдарда ондай бар. Кейбірлер сыйлық берген кезде, қол ұстау емес, анау емес, тек қана сыйлық берген кезде ол сезеді, оны сүйеді екенін. Сөзден бөлек. Тағы екеу бар, есімде жоқ достар. Бір оқиғаны кездескен едім. Әйел айтады да, күйеуіне, сен мені сүйесің бе дейді. Не болды дейді. Енді сен маған ешқашан айтпайсың дейді, сүйемін деп. Неге айтпаймын? Айтпын ғой дейді. Айтқаның сен бір-ақ рет үйленер алдында, енді той уақытысында сүйемін дедің, болды дейді. Одан бері ештеңе өзгерген жоқ дейді. Ол да болмайды достар. Бір жақтан қатты жаққа кетіп қалмаңыздар. Ақыл ой сіздерге. Біздің бағдарламаларда болашақта қарым-қатынас жайлы тақырыптар болады. Және де осы біздің Бақыт Лайф арнамызда Бақытты жүрек плейлистінде ең басында қарым-қатынасқа үйленуге, қалай қарым-қатынас құруға арналған тақырыптар бар. Егер де үйленетін болсаң, ажырасуға дайын бол деген секілді. Үйрену керек. Мысалы, сіз бір мамандық алу үшін үйренесіздер ғой, сол сияқты жанұя болуды үйрену керек, бала тәрбиелеуді үйрену керек, арнайы кітаптарды оқу керек, ұмтылу керек. Сол кезде сіз бақытты боласыз, қолыңыздан келген істегені көрінеді, басқалар өзгерісті көреді, және де сіз бақытты боласыз, өзіңізде, айналаңызда. Сүйіп, сүйкімді болыңыздар достар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.